Армағайын, бүгінгі онлайн сұхбатымызда Қаратал ауданы әкімінің орынбасары Қайрат Қасымовпен сөйлесеміз. Қайрат мырза, қайырлы кеш, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе? Менің даусым сізге анық естіле ме? Иә. Аудандағы ахуал қалай қазір? Аудандағы ахуал бүгінгі күнге тұрақты. Мына пандемияға қарсы қажетті шаралардың бәрі өткізілуде, жұмысымыз істеп жатырмыз. Ковидпен күресу үшін сіздерге қанша қаржы бөлініп еді ауданға? Ковидке қарсы қаражат негізінен бізге дезинфекция материалдарын сатып алуға, жаңа қосымша бетперделер, қолғаптар, костюмдер сатып алуға жұмсалған болатын. Қазіргі кезде ол қаражаттар бәрі пайдаланып, жұмыстарымызды атқарып жатырмыз. Ауданның қанша пайызы осы неге ауруға шалдықты сіздерде індет кезінде? Өздеріңіз білесіздер, біздің ауданда негізінен коронавирустың бірінші жағдайы мамыр айында тіркелген болатын. Бірінші толқын кезімізде ауданда 74 төсек орынға арналған провизиялық бөлімшелер ашылған болатын. Онда 9 дәрігер және 25 медбике, 27 кіші қызметкерлер жұмыс жасады. Барлығы 372 адам емделіп шықты. Оның 55 адамы Талдықорған қаласынан, 12 адам басқа өңірлерден, 305 адам Қаратал ауданының тұрғындары. Жаңа енді сіз дәрігер деп айтып жатырсыз ғой, мамандар құрамы сіздерде толық па? Бізде басқа аудандар мысалы инфекционист маман жетіспей жатыр деп айтып жатыр. Өздеріңізде қалай, екінші толқынға мамандардың толық құрамымен дайындалдыңыздар ма? Осы ахуалды түсіндіріп беріп өтіңіз. Жалпы аудан бойынша бізде 500 адам қабылдайтын емхана, 145 төсекті аурухана, 5 дәрігер комбулатория және басқа да жаңа медициналық қызмет орындары жұмыс істейді. Бүгінгі күнде 4 маман бізге жетіспейді, бұл бірақ инфекционистер емес, басқа маман. Қай мамандар жетіспейді? Бізде қазір жетіспейтін 4 маман, олар бізде врач общей практики дейді ғой, 2 адам, одан кейін невропатолог және гинеколог. Негізі соңғы кезде осы дәрігерлер мәселесі өте ушығып кетті, ол бүкіл республикамызда жаңа өзіңіз айтқандай жетіспеушілік бар әр салада. Сонымен қатар дәрігерлердің қорғаныс киімдері жетпей жатыр деген де ақпараттар әлсін-әлсін естіліп қалады. Сіздерде қалай, дәрігерлер толығымен қорғаныс киімдерімен қамтамасыз етілген бе, әлде жетіспеушілік бар ма? Бірінші толқын кезінде оны жасыратыны жоқ, біраз проблемалар болды. Дәрігерлерді қорғаныс құралдарымен қамтамасыз ету бойынша. Бүгінгі күнде қажетті құрал жабдықтардың қорғаныс жаңағы құралдарының бәрі сатылымға алып қойған, қазіргі кезде бәрі жеткілікті. Олай болса, екінші толқынға дайындықтарыңыз туралы шолу жасап өтіңізші, қалай дайындалдыңыздар? Діттеген үдеден мысалы асып кетсе аурулардың саны әрине олай болмасын, тағы қандай қосымша нұсқалар пайдаланасыздар? Осындай екінші толқынға күрес жоспарларыңызбен танысқымыз келеді. Екінші толқынға дайындық ретінде бізде қосымша дәрігерлерге арнап жаңағы костюмдер сатып алдық. Көп қолдануға, мысалы бір реттік киетін 100 костюм, көп реттік қолданатын костюмдердің саны 17, 30 мың бетперде, 6 мыңға жуық қолғап дайындадық. Сонымен қатар біздің денсаулық мекемелеріне демеушілер тарапынан өкпежелдіргіш аппараты, 4 аппараты, 67 оттегі концентратор сыйланған болатын. Бүгінгі күнде бізде 12 ИВЛ аппараты, 72 оттегі концентраторы, 106 пульсометр, 2 рентген аппараты және 6 науқас мониторы бар.
Сонымен қатар орталықтандырылған оттегі станциясы бар. Қосымша мекемелерге оттегін 12 оттегін нүктелері тағы да қосымша қосылды. Қосымша мекемелер деген ол қандай мекемелер? Бізде мекеме емес, бізде өзіміздің орталық ауруханамызда қосымша тағы да 12 орталықтандырған оттегі аппаратына қосылған нүктелер орнатылды. Мен түсінгенім, сіздердің ауданда бөлек өздеріңізге қарасты жаңағы аурухана бар, иә? Вируспен күресуге арналған инфекциялық аурухана бар ғой? Бізде аурухана жоқ, бірақ бөлімше бар. Бөлімше бар. Яғни ауруханадан аурухананың ішінде ашылған бөлімше бар. Дұрыс түсіндім ғой? Арнайы өз бөлек тұрған ғимарат өз инфекциялық бөлімше бар. Аха, ол індет кезіне дейін қанша адамға қызмет көрсетіп тұрған аурухана еді? Бөлімше еді. Қанша орындық еді? 26 адамға арналған инфекциялық бөлімше болатын. Бірінші толқын кезінде біз 76 адамға дейін ол мекеменің жаңа қуаттылығын күшейттік. Жаңа дайындық кезінде сіз өкпені желдету аппараттарын, рентген аппараттарын алғандығыңыз туралы айттыңыз. Енді дәрі-дәрмекті туралы айтыңызшы. Дәріханаларда дәрі-дәрмек тапшылығы болды ғой бізде бірінші толқын кезінде. Ya birinci tolkun gezinde biraz dərdərmək bir bizde problemalar oldu. Bugün günde ortalık ауруханада 2 aylık dərdərlik qorumuz var. Qosumşa tağı da dərdərməkler alınıp jatır. Көбінесе қандай дәрілермен негізгі қамтамасыз ету басты назарға алынған? Жаңағы жаропонижающий дейді ғой, жаңағы негізінен жаңағы қызуды түсіретін, иә? Қызуды түсіретін. Дене қызуын түсіретін. Жақсы, енді негізгі кейбір сұрақтар сіздердегі санитарлы-эпидемиологиялық бас маманға қатысты екенін түсініп отырмын. Дегенмен де енді әкімнің орынбасары болғаннан кейін хабардарсыз ғой. Кәсіп саласына қалай әсер етті осы індет кезіндегі жағдаят? Ол енді бірінші толқында талай кәсіп орындарға бір қиындық келтірді мына індет. Сонымен қатар жаңағы жеке кәсіпкерлер біраз қиыншылықтар тудырды. Жаңағы ол кісілердің негізінен жұмысты жаңағы бізде кәсіпкерлік бөлімі бар. Әкімнің жаңағы басшылығымен сол кісілермен жұмыс атқарып, негізінен кәсіпорындар бізде тоқтаған жоқ. Жұмыссыздық мәселесі қалай шешіліп жатыр? Жұмыстық мәселесі мына пандемия кезінде жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы өте үлкен себебін беріп отыр. Себебі бүгінгі күнде ауданда 65 жоба атқарылып жатыр. Сол 65 жобаға 880 адамдай жұмысқа қамтылу қажет болатын. Бүгінгі күнде 99% азаматтар жұмысқа қамтылды. Қазір сіз, яғни сіздердің ауданда азаматтардың 99%-ында жұмыс бар. Мен дұрыс түсіндім ғой, сіздің келтірген дерек бойынша? Жоқ, азаматтардың емес. Жаңағы жұмыспен қамту жол картасының бағдарламасының шеңберінде 99% адам жұмысқа қамтылды. Мысалы, бізге тапсырма 880 орын болса, соның 99% біз орындап отырмыз. Ал нақты жұмысынан айырылып, қазір жұмыссыз қалғандар туралы сіздерде нақты дерек жоқ, иә, қазіргі кезде? Өйткені шын өзіңіз айтқандай індет кезі көп әсер етті ғой, жағдаяттарды өзгертті, біреудің кәсібі жабылып қалды, енді ол кәсіпкердің өзі бірнеше адамды жұмыспен қамтамасыз етіп отырған деген секілді. Енді пандемия кезінде өзіңіз білесіз, үкімет тарапынан 42.500-ден кәсібі тоқтап қалған азаматтарға жаңағы уақытша жұмыстан қысқарған азаматтарға бір көмек көрсетілген болатын. Бүгін күнде 12.418 азамат осы көмекті алды. Яғни 12.500? 12.418. 418 адамға 42.500 теңге әлеуметтік көмек берілді ғой жұмыссыз қалған кезде. Иә. Былтырғы әкімнің берген есебінде Бастөбе ауылдық округінің Жылыбұлақ ауылын ауыз суымен қамтамасыз ету жайлы сөз қозғалған екен. Енді осы жұмыстар карантин кезінде тоқтап қалған жоқ па? Ауыз сумен қамтамасыз етілді ма?
Жылыбулак аулы. Карантин кезінде жұмыстары тоқтатылған жоқ, бірақ мына пандемия кішкене кесірін тигізді. Негізінен ол проекттің мерзімі жылдың аяғына дейін. Әлі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Негізгі жұмыстар қазіргі күнге аяқталды. Яғни 2021 жылды Жылыбұлақ ауылының тұрғындары ауыз сумен қамтамасыз етілген қалпында қарсы алады ғой. Сондай жақсы жаңалықпен көрермендеріңіз қуанта аламыз ба? Жақсы. Жол мәселесіне тоқталайықшы. Үштөбе Алматы көп бірлік жолдары қалай жасалып жатыр? Олар да өзінің жұмысын тоқтатып қалған жоқ па? Індет оған кері әсерін тигізген жоқ па? Жалпы аудан бойынша, ауданның өзіне келетін болсақ, ауданның өзінде қазір 28 көшемен жол жасалып жатыр. Ал жаңағы сіз айтып отырған Үштөбе көпірлік тас жолы, ол аудандық автокөліктер басқармасының балансындағы жол. Бүгін күнде біз оны бақылауда ұстап отырмыз, жұмыстары жалғасуда. Шалғай аудандағы тұрғындарды, Шалғай ауданнан Шалғай орналасқан ауылдың тұрғындарын жаңағы осы індетпен күрес, оны ақпараттандыру мәселесі қалай жолға қойылған сіздерде? Түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр? Шалғай аудандардың азаматтарын жаңағы бірінші кезекте ол бізде ауданда өзі екі баспасөз бар, Қаратал газеті мен Бастау газеті. Оның үстінде аудан әкімінің жаңағы парақшалары бар, Инстаграмда, Фейсбукта. Сонымен қатар жаңағы СЭС тарапынан, орталық аурухана тарапынан тұрғындарға жаңағы листовкаларын, содан кейін мына біз нені пайдаланып отырмыз. Әр ауылда бізде мешіт бар. Мешіт арқылы аудио записьтар мен хабарлар етіп, жаңа постановлениелер мен жаңадан шыққан қаулылармен таныстырып жатырмыз. Ауылдық округ әкімшіліктері тарапынан біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Жаңадан шыққан қаулы демекші, соңғы қаулыда жаңағы мекемелердің жұмыс жасауы қашықтан, яғни жүзеге асырылуы тиіс екені, 60-та 40 теңдік тұстау керек екені айтылған. Сіздерде қандай мекемелер осы ереже бойынша жұмыс істеп жатыр? Мен біздің аудандық әкімшіліктің 15 бөлімі бар. Жаңа қаулысқа сәйкес жаңағы мәдениет бөлімі, спорт бөлімі, білім бөлімі, сол сияқты мекемелердің қызметкерлерін жаңа 60-40% жаңағы мөлшерде қашықтықтан жұмыс істеуге жағдай туғызып отырмыз. Қазіргі кезде ол кісілер үйлерінен қашықтықтан жұмыс істеп отыр. Ірі кәсіпорындар? Ірі кәсіпорындар бізде негізінен ол кісілер қалай айтса болады, жаңа бүкіл санитарлық жағдайлар туғыза отыра, жаңа сақтай отыра жұмыстарын жалғастыруда. Енді жаңа қосымша бухгалтерлер болады, есепшілер болады, солар тарапынан олар қашықтыққа ауыстырылған. Енді қашықтан жұмыс жасау жайында сұрап жатырмын ғой. Қашықтан жұмыс жасау үшін де негізі ғаламтор жақсы жұмыс жасау керек, және ғаламторға қатысы бар мамандықтар ғой қашықтан жұмыс жасай алады, иә. Сіздерде ғаламтор мәселесі бар ма, интернет мәселесі? Жоқ әлде барлығы шешілген, жақсы 4G жиілікте жұмыс жасап тұр ма? Ғаламтор мәселесіне байланысты жұмыстың алға басуына кедергі келтірген фактілер бар ма? Ғаламтор жалпы аудан бойынша 100% деп айта алмаймын, өйткені бізде ең Шалғай орналасқан 4 ауылымыз бар. Ол аудан орталығынан 160 шақырымнан 180 шақырымға дейін жерде орналасқан. Ол жерлерде мысалы 4 мектеп бар. 4 мектептің жаңағы балалары, оқушылары, мұғалімдері жаңағы штаттық формат дейді ғой. Штаттық режимде жұмыс істеуде бар. Негізінен ол жерде интернет бар, бірақ жаңағы сіз айтып өткендей, жаңағы күші, жаңағы деңгейі, скорости кішкене төмен болуына байланысты біраз қиыншылықтар келтіреді, бірақ балалар ол жерде
толық оқумен қамтылған. Ал енді мына Үштөбе, Үштөбенің төңірегінде мысалы біздің ауылдар негізінен 35 шақырым, 40 шақырым жерде орналасқан. Бұл жерде негізінен интернетпен проблема жоқ. Енді жаңа аудан орталығынан 80 шақырым қашықта орналасқан ауылдардың жағдайын айтып жатсыз ғой. Бірақ енді олар да бұл мемлекетке салық төлейді. Олар да интернетті бұл заманның игілігін пайдалануға толық қақысы бар ғой. Қашан оларға интернет жиілігі жақсы тартады? Қандай жұмыс атқарып жатыр интернет жұмыс жасау үшін? Жоспар бойынша. Былтырғы жылы бізде жаңа 4 ауылдың 3 ауылына арнайы Билайн связь арқылы бізде 3 ауылға жаңа өзінің вышкалары қойылған болатын. 3 ауылда жаңа Билайн өзі жұмыс істеп тұр. Бірақ Билайнның жаңа сіз айтып отырсыз 4G-лік, өзі 3G-мен жұмыс істеп отыр. Енді соңғы ауылға тұрғындар азақ өзі бір 20 шақты түтіні бар. Сол ауылға Билайн вышкасын орнату бойынша қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Ол кісілер бізге жылдың аяғына дейін орнатып береміз деген уәдесі бар. Яғни тағы да 2021 жылдан жақсы үміт күтеміз ғой, жылдың аяғына дейін орнатылса. Әрине. Білім саласы қалай? Енді 1.90 қорытындыланды, сіздерге есеп түсті дегенмен көз алдыларыңызда есеп тұр ғой. Білім сапасы төмендеп кеткен жоқ па онлайн оқу кезінде? Білім сапасы бұл қашықтан оқытуда өз білім сапасына өзінің әсерін тигізуде. Былтырғы жылы оқу жылының аяғында 3-4-90-ды біз қашықтан оқыттық қой. Сол кезде біраз қиыншылықтар туғызған болатын. Биылғы жылы 1-90-ды мысалы былтырғы жылы 64% бітірсе, жалпы аудан бойынша орташа білім сапасы. Биылғы 1-90-да жаман емес деп ойлаймын, сол 64 емес, ол 67%-ға дейін көтеріліп отыр. Негізінен ата-аналар да, мұғалімдер де жаңағы мына жаңағы қашықтан оқыту жаңа түріне көшкелі бері биылғы жылы жақсы болды деп ойлаймын. Еріп жатыр да қазір азаматтар. Мынаны түсіндіріп өтіңізші, жаңа оқуға байланысты айтып отырмыз ғой. Бізде жағдай төмен отбасыларға жыл басында, оқу жылының басында жаңағы компьютермен қамтамасыз ету, ноутбукпен қамтамасыз ету, планшеттермен қамтамасыз ету жүзеге асырылды. Сіздерде осы жағдай қалай болды? Олар онлайн оқып жатқан балалардың жағдайы, жаңағы арнайы құрылғыларға шама жетпейтіндердің жағдайын қалай үйлестірдіңіздер оқу басталатын кезде? Биылғы оқу жылында аудандық білім бөлімінің тарапынан жаңағы облыстық бюджеттен арнайы қаражат бөлініп 900-ге жуық ноутбук пен планшеттер алынып берді. Қазіргі кезде именно сол ноутбук пен планшетпен қамтамасыз ету бойынша бізде проблема жоқ. Әр отбасы негізінен бірінші кезекте көп балалы аз қамтылған отбасыларына соларға таратқан болатынбыз. Қазір кезде ол проблема шешілді бізде. Балабақшадағы балалардың жағдайы қалай? Олар қалай жұмыс істеп жатыр балабақшалар? Жалпы аудан бойынша бізде 8 балабақша бар. 8 балабақшаның 3-ші мемлекеттік болса, 5-і жекеменшік балабақшалар. Үштөбе қаласы орталықта бізде 3 үлкен балабақша бар. 270-ден 320 орындыққа дейін. Бүгінгі күнде кезекші топтар жұмыс істеуде, балабақшаға берем деген ата-ана болса, ол проблема жоқ бізде. Яғни кәдімгі қалыпты жағдайда балабақшалар қызмет жасап жатыр ғой. Иә. Негізінен аудан бойынша бізде балабақшамен қамту 99.8% ғой. Мен енді Қаратал ауданының ахуалын осы бағдарламаға дайындалу барысында қарап шықтым. Кәдімгі Жетісудың ең негізгі үлкен өзендері басып өтетін, Қаратал өзені басып өтетін аймақ қой. Дегенмен соның өзінде егістікке су жетпей жатыр деген мәселелер кездеседі екен. Осындай жағдайлар биыл қалай шешілді? Егістік қалай болды? Диқан қалай жиналды? Ауданда негізінен егіс
егін шаруашылығымен айналысқандықтан бізде қызылша, жаңағы бау-бақшалар бәрі егіледі. Биылғы жылы жаңағы судан проблема болды негізінен. Аудан әкімінің қаулысымен арнайы штаб құрылып, Қаратау бас бөгетіндегі жіберіватқан суды реттеу, жаңағы график бойынша шаруа қожалықтарына беру жұмысы ұйымдастырылғаннан кейін ол проблема өзінің шешімін тапты. Бірақ басында жаңағы су аздығы сезілді. Енді басында проблема болғанмен көп үміттенген халықтың, яғни егіншілердің біразының егіні күйіп кетті ғой. Олардың жағдайын қалай шештіңіздер? Субсидия берілді ме оларға? Олар негізінен бізде күйіп кеткен алқаптар бойынша арнайы комиссия құрылып, мөлшерін бәрін анықтап, қазіргі кезде ол проблема шешілуде. Шешілу керек, анықтап жатырсыздар ғой сонда, анықтау үстіндесіздер, мен дұрыс түсіндім ба? Анықтап уже бүкіл жаңағы алқаптардың мөлшерін, қандай дәнді дақылдар, қалай, қаншама күйіп кеткендерін бәрін анықтап қойған болатын. Бірақ мен оны проблеманы өзім направлениемен жаңағы бақыламағандықтан ол жағын білмеймін, бірақ негізінен комиссия құрылып, жаңағы күйген алқаптардың бәрін анықталды. Жұмысы жүріп жатқанын білемін дейсіз, иә? Иә. Мынау қазір осы індет кезінде соңғы 15 күнде елімізде азық түлік бағасының көтерілгенін байқаймыз. Сіздер азық түлік бағасын қалай қадағалап жатсыздар? Көп енді егін шаруашылығы болғандықтан жерден алатын өнімдердің көбісі сіздерде қымбат болмайтын шығар. Сүт өнімдері сонымен қатар ет өнімдері. Негізінен сырттан алып келетін, жаңағы сіз айтып отырсыз, өзіміз егетін, өзіміз шығаратын дән-дақылдар, жаңағы продуктыларды, оның бағасы айтарлықтай көтерілген жоқ. Бірақ бізге сырттан келетін тауарлардың біраз бағасы көтерілген ол рас. Ол тарапынан бізде аудандық кәсіпкерлік бөлімі мен кәсіпкерлер палатасының тарапынан үнемі бақылауға ұстап отырамыз бағаларды. Енді мысалы екінші толқында да, екінші толқынның қысымы қатты болса, одан кейінгі жағдайда бізде әлеуметтік көмектер қалай болуы мүмкін азаматтарға? Күн сайын жұмыссыздар саны көбейіп келе жатыр, біз оны жоққа шығара алмаймыз. Ол сіздердің ғана ауданға байланысты емес, біздің облысқа ғана қатысты емес, бүкіл елімізде, әлемде сондай жұмыссыздық мәселесі. Жұмыссыздық проблемасы бойынша бізде жаңағы аудандық жұмыспен қамту орталығының тарапынан жұмыс істеушілерге жұмыс бар бізде. Мысалы бізде ірі кәсіпорындардың бірі Тамас жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бар. Қазіргі кезде жаңағы жұмыспен қамту жол картасы бойынша біраз жұмысшыларға жұмысқа жіберуге біз дайынбыз. Одан кейін мына Талдықорғанда, Талдықорған мен Үштөбенің екі ортасында жаңағы құс фабрикасы бар. Ол кісілер де бізге сұраныс беріп жатыр жұмысшыларға. Егер жұмыс істеймін деуші келсе, бізге бір жұмыс беруге дайынбыз. Әкімнің тағы да былтырғы есеп беруінде негізі инвесторлар ауданға көп тартылатыны жөнінде тілге тиек етілген екен. Қай салада, қай кәсіпорындарда сіздер нақты инвесторлар биылғы жағдайда сіздерге ұсыныс жасады? Былтырғы әкімнің есебінде негізінен бізде мұнай өңдеу кәсіпорны, содан кейін мынау күн сәулесі мен күн сәулесін пайдаланатын жаңағы солнечный батарея дейді ғой, сол арқылы жұмыс істейтін кәсіпорындар өздерінің инвестициясын тартқан болатын. Бірақ жаңағы пандемия кезінде олар өздерінің құрал жабдықтарын жеткізе алмай біраз проблема болды. Негізінен инвестициялар бізде ауыл шаруашылығы мен мал шаруашылығы бойынша, жаңағы Тастөбе Агрофуд деген бізде жауапкершілігі шектеулі серіктестігіміз бар, солар біраз инвестиция тартып жатыр. Селекциондық орталық, солар біраз инвестиция негізінен ауыл шаруашылығына. Жаңа сіз ауыл шаруашылығына қатысты енді сұрадым ғой, көп дихандардың жағдайының былтырғы жағдайда қалай болған, су жетіспеген, соның нақты себептері қандай болған екен, соған тоқталмадық біз. Судың жетіспеулігіне қандай себептер
алдылардан чыккан дихандардын ал суу неге жетпеген, бурун жетип жүргөн суу? Негизинен Каратал өзөнүндөгү суу деңгээлинин өзү түшүп кетти. Сондуктан суу жетпөштүк болду. Ал энди келеси жылга 2021 жылга дихандар калай жоспар куралат? Акыр Караталдын суу деңгээли түшүп кеткен, биз эгин салмайбыз деп ойлойма, алардын маселесин калай чечүүгө болот? Тагы кошумча суу көздөрү караштырылды ма сиздерде? Su gözleri olduğunda cana bize Karatal üzerinde su bölgesinin cumhurası bizge bağlı alındı. Kileşi yılı cana avuduk okuluk hakimlerinin cana dikhançılar men kasıb orın şarba kocalıklar men kezdesi ötküzüp kazır kezde kay kasıb orın kasıb orın şarba kocalıklar kanday önüm yegedin kazır josparlanıda. Yine de ol минимум эсинде Каратал өзөнүн суунун деңгээли түшкөнү мына биринчи жыл болсун деп болду. Келеси жылы суу өз деңгээлинде болот деп ойлойбуз. Ал табигый жагдайларга да байланыштуу го энди жаун суу табигый жагдайга байланыштуу. Ауданнын жалпы алганда экинчи толкунга дайындыгына сиз өзүңүз калай бага берер эдиңиз? Сырттан энди жасап жатырмыз, мындай дайынбыз дейсиз го, өзүңүздүн ички азаматтык пикириңиз? Биринчи толкун бизди бир аз нерсеге үйрөттү. Сол кезде бир аз проблемалар болду. Ондойга шыны керек накты дайын болмады. Бирок биринчи толкун сонун тажрибесин эскере отуруп, өзүн Каратал ауданынын азаматы ретинде патриот ретинде күндүз-түнү жумуш этип коёнду. Биринчи кезекте жанагы медициналык кызматкерлерге алгысым шексиз. Алар алгы шепте жүргөн азаматтар. Энди экинчи толкун келмей ак койсун энди. Келген жагдайда да биз накты шаралар, накты жоспарлар дайындап каршы алууга дайынбыз. Кайрат Саханулу, аңгимеңизге рахмет. Биздин сурагыбыз осу мен аякталды. Өзүңүз айткан секилде экинчи толкунга сахадай сай болуңуздар. Арине, бирок ол сахадай сай курамнын жумушу кажетсиз болсун. Биз осу индеттен аман эсен өтөйүк. Курметтүү көрөрмен, сиздер онлайн сухбатта Каратал ауданы акиминин орун басары Кайрат Касымов мырза менен болгон аңгимемизди тыңдадыңыздар. Эл аман, журт тынч болсун.